Ataman joyu operasyası. Әуелі Ресей анасын, одан Жетісу жерін тастай қашқан атаман Александр Дутовтың Қытайдағы Сүйдін қаласын паналағаны осы жерде қол жиып, ұлы Ресей үшін деп қайта Совет өкіметімен соғысуға аттанбақ болғаны тарихтан белгілі. Ашқасқырдай сыртқа жүн қампайтқанымен бұл кезеңде Дутовтың да басқа мигранттардың да жағдайы мүшкіл еді. Қашқанда алып кеткен қазынасы түгесіліп, мүсәпір күйге түскен атамандар тағдырын олардың бір-біріне жазған хаты баяндайды. Мынау Қытайға өткеніне 4 ай толған Дутовтың генерал Бакишке жазған хатынан үзінді. Күзетпен ирек жүздіктің суырмасында 5 миллион рубль жатыр. 1000-нің небәрі 85 тиынға бағаланғанын есептесек, бұл түк емес. Біздің бар байлығымыз бұл жердің ақшасына айырбастағанда 4250 ақ болып қалады. Мен атымды, заттарымды сатып жан бағып жүрмін. Дүниеге бай емеспін ғой. Қазір айына 70-80 тез жұмсап күн көріп жүрмін. Одан артыққа шамам жоқ. Осылай үндемегеннің өзінде ақшам 42 айына дейін ғана жетеді. Арғысын білмедім. Сарбаздарым қабырғасы ғана қалған қазармада. Өзім терезесі жоқ. Дұрысы әйнексіз бір пәтерді жалдаймын. Қасымда 2 фельдъегер мен 3 казақ тұрады. Міне менің бүгінгі отбасым осылар. Өз тамағымды өзім пісіремін. Кейде кеспе, кейде көже. Мәзірім мәз емес. Ыдысым аз екеніне қарамастан өзімді буржуй сезінемін. Өйткені самаурыным бар. Соның ызылын тыңдай отырып, отанымды еске аламын. Жыланды жеті кессе де, кесірткедей әлі бар. Дутов өзін эмигранттар көсемі санайды. Батыс Қытайдағы большевиктерге қарсы күштерді, босқындарды біріктіруге талпынады. Тіпті Қытайда жүріп, Орынбор армиясын қайта қалпына келтірмекте болады. Жанталасқан Дутов Антанта одағына жол табады. Француз, ағылшын, Америка үштігін көндіріп, Совет өкіметіне қарсы салмаққа үміттенеді. Дутовтың антибольшевиктік әрекеттері бүкіл ресейлік төтенше комиссиясының төрағасы Феликс Дзержинскийдің қытығына тиген. Темір Феликс атаманды құр жойып қана қоймай, Петерборға жеткізіп, ел алдында жазалауды армандайды. Бірақ Дутовты ұрлап әкету оңай еместігін түсініп, оны өлтіру үшін арнайы операция әзірлеуді тапсырады. Саусағының арасынан қан сорғалаған төрағаның тапсырмасын орындауға Түркістан чекасы жанын сала кіріскен. Бұл кезде Жәркент милициясының бастығы Қасымхан Чанышев еді. Оның бұл қызметке тағайындалуына Смағұл Диханбайұлы себепкер болған. Жалайырдың Қарақалпақ руынан шыққан Жетісуға аты әйгілі Диханбай қажының баласы Алашордаға қызмет еткен. Осы көзқарасымен Совет милициясының басшысы болудан қашқақтап орнына досын ұсынады. Орысшаға жетік Смағұлдың ұсынысы мақұлданады. Қасымхан Чанышев 1898 жылы Жетісу өңірінде дүниеге келген. Әкесі Қазан татары. Кінәз Мұхаметқали Чанышев Қасымхан гимназияда оқыған, орыс тілін жетік меңгерген, сауатты болған. 1917 жылы Қазан төңкерісі кезінде кеңес өкіметі жағына шыққан. Қасымхан Чанышевқа қой терісін жамылған бөрінің ойынын ойнау тапсырылады. Әкесінің атағына орай «Кінәз» деген лақап ат беріледі. Ол милицияны басқара жүріп, антисоветтік әрекеттерге барғандай болады. Тіпті Дутовпен танысу үшін бір мәрте чека көмегімен Қытайға мылтықты апарады. Осы әрекет Дутовты жібіткен еді. Бай әкенің дәуірі жүріп тұрғанда Құлжаға талай барған Қасымхан осы жердегі тамырлар арқылы Дутовпен тіл табысады. Оларды Дутовтың тілмашы кездестіреді. Көзбе-көз әңгімеде Қасымхан Жетісу жерінде болып жатқан жағдайлар туралы хабар жеткізіп отыруға уәде етеді. Дутов Қасымхан Чанышевқа Жетісу өлкесіне тарату үшін үн парақтар береді. Қасымханның қылығы күдікте туғызды. Жәркент өңірінің тумасы журналист Роза Астай атаман Дутовтың көзін жойған Сүйдін операциясына қатысқан кімдер деген мақаласында Құлжа қаласындағы Ресей консулының хатшысы Загорский 1920 жылдың қазан айында Дутовпен кездескенін, Чанышевқа сенуге болмайтынын жеткізгенін айтады. Бірақ атаман Дутов Загорскийдің сөзіне құлақ аспайды. Бірде атаман Дутов «Мен Ресей жаққа отрядыммен өтемін» деген кезде Загорский «Александр Ильич, отрядыңызда бірде бір қару жоқ. Аттарыңыздың жартысы сатылып кетті.
Karamağınızda var joğu 15-20 ofitser deydi. Dutuf özüne kızıl askerler kömök berip kosulatın. Jarkent kalasının milice bastığı Çanışıv karu-jarakpen kamtamasız ететин айтат. Çanışıv senimde adam. Hazırdın özünde 32 vintovka patronmen akeldi. Jakın gündörü külümöttan bir neşeu akelmek. Ol jane onun tobu Jarkentte eşkanday soğuksız alıp bermekşi deydi ol. Ataman Dutuf süйтүп турган Çanışıvtı tekserip отурды. Arxivten alınğan mına xatında Çanışıvka bulay dep jazadı. Sizdin xatıñızdı aldım. Endi jañalıqtardı aytayın. Anenkov Hamiğe ketip qaldı. Xitay jerindegilerdiñ barlığı mağan qosıldı. Vrangelmen baylanıstamın. Bizdiñ jumıs jaqsı jürüp jatır. Bir ek günde aqşanı alamız. Salıp jiberipti. Çimpanze arqılı baylanısqa şığıñız. Ol jerde polkovnik Yançis bar. Adamlar kelip turatın eskertip koyğamız. Kimniñ şabarmandar ekenin bilüw mindette emes. Onday da şarwası joq. Siz jaylı men gana bilemin. Azıq-түлікпен алғашқы уақытта 1000 адамға арналған нан, баргоз немесе жаркентте дайындалу керек. Жоңышқа сулы ет қажет. Дутов осылай күшенгенімен қазақ жеріне қайта аяқ баса алмайды. Чиканың оны бері шығарып алып қойсақ деген жоспары жүзеге аспады. Жалғыз жол Қытайда құрту. Бұған ескі көз Қасымхан Чанышевтан оңтайлы адам жоқ еді. Alayda Kazak polkunun jurnağı kaptap jürgen süydünde atamandı öltürü özüne öküm şıxarıp öken Çanışıv jaqsı tüsünüp. Jäne de bul oyun aşık bildiret. Çikanın sözü keltedi. Qasımxanın tuğustarı, äyel balası barlığı 10 adam kamauğa alınadı. Osıdan keyin Çanışıvtıñ Kıtayğa attanbauğa amalı kalmaydı. Bul 1921 жылдын кысы эт. Қаңтар айының соңғы күндерінде Дутовтың көзін жою операциясы басталады. Қасымхан сүйдінге барып, өзіне көмектесуге бел буған жігіттерге ұйытқы болады. Осыдан әрі өзіміз кинодан көрген қаһарман Қасымхан Чадияровтың ерлігіне үйлеспейтін оқиға басталады. Ataman ölümün zerttevüşler Dutuf'tı Çanışıv atpağan deydi. Operasyonu Dutuf'tın bölümesine erken kırıp şıgıp, az suğun tasıp jürgen Muqay men Ködök Baysamaqovtar jüzege asıru kerek edi. Olar hat tasuşı Mahmut Kojamiyarov işine kirgende karu beru kerek bolgan. Muqay Basmaqov 1888 жылы кей деректерде 1895 жылы қарапайым қазақ отбасында дүниеге келген. Бала кезінен көк бар, күреске жақын болған екен. Muqay Basmaqov туралы жауынгер, жүрек жұтқан батыл жігіт, алып күштің иесі деген мінездеме берілген. Атаманды Махмуд атады деп жоспарланады. Бірақ келісілген уақытта күзет тексерісінен Махмуд кешігіп қалып, Ас табағына қару салып кірген Muqay мен Ködök оңтайлы сәтті жіберуге болмайтынын түсінеді. Muqay табақтағы тапаншаны ала сала Дутовты атып жібереді. Осы кезде Махмуд та жетіпті. Ол қаруды ала салып тағы бір мәрте атады. Тарсыл гүрсілді ел түсінбей шу еткенде бұлар қақпа сыртына шығып үлгереді. Соңдарына қуғын түсіп Ködök қаза тапқан екен. Осылайша бір дерек атаманды атқан кезде Чанышыв болмаған. Ол Ушурбакиевпен бірге Құлжа қаласында тұратын ауқатты жездесі Фатихтың үйінде жатқан дейді. Екінші дерек атаманды атқан дәл сол Қасымханның өзі дейді. Бұл аса маңызды емес. Шындығы 6 ақпанның кешінде атаман Дутовқа қастандық жасалды. Совет одағының арнайы операциясы сәтті жүзеге асты. İşinden ağır jaralanğan Dutov qıynalıp jatıp keler taŋda köz jumadı. Atamanning ölgenin bilew üşin Çanışıv süydünge tıŋşı jibered. Süytip Sovet tarihında Dutovtı öltürgenler 8-nji aqpan günü Jarkentke qaharman bolıp oralğanmız. Biraq üylespeytin bir tüs bar. Emigranttar jazğan xat xabarlarda bir sumdıq oqiqa aytıladı. Sol zamanda süydünde turıp
Атаманды жерлеуге қатысқан эмигрант Елена Сафронова «Қайдасың менің отаным» деген кітап жазыпты. Бұл кітап 1999 жылы Мәскеуде басылды. Сонда Дутовтың өлімі туралы мынадай дерек бар. Дутовты ақтық сапарға шығарып салуға халық көп жиналды. Оның денесін Сүйдін қаласынан 4 шақырым жердегі Дорожникидің зиратына қойды. Ол қорым кейін көп орыстың соңғы мекені болды. Осыдан ақ Дутовты өлтірген басмашыларды Совет одағы жіберген түсінуге болатын шығар. Шамамен жерленгеннен 3 күн өткеннен кейін біреулер моланы ашып, атаманның басын кесіп алып, қайта көмбей кетіпті. Бұл өздерін жұмсалғандарға Дутовтың шын өлгенін дәлелдеу үшін керек болған екен. Елена Сафронова, «Қайдасың менің отаным» орыстар Батыс Қытайда тарауы. Бұл ойды президент және халық газетінде «Атаман Дутовтың көзін жойған кім» деген мақала жазған белгілік қаламгер өлке танушы Құрманбай Еспенбетовті растағандай. Ол кісі завалды заманда банда атанған топтың соңына ерген Ақтай Ермұратұлымен тілдесіп біраз жайға қаныққан екен. Чанышев тобы шынымен 8 ақпанда Жәркентке келген. Бірақ олардың сөзіне ЧК басшысы сенбей, Қасым ханды тұтқын қалады да, атаманды өлтіргендерімді дәлелдеңдер деп, қалғандарын қайта Қытайға алады. Дутовтың жерленгені туралы хабар Құлжа қаласына жеткенде, жасырынып жатқан Махмұт оның басын көрден қазып алып, ЧК бастығына апарып, өздеріне уәде еткен алтын мен апиынды талап етуді ұйғарады. Құрманбай Есімбетов, атаман Дутовтың көзін жойған кім? Міне, атақты атаманның басы солай саудаланған. Махмұт пен серіктерінің алтынды алған алмағаны белгісіз, бірақ атаманның басы жеткізілгеннен кейін Чанышев пен туыстары абақтыдан құтылған. Тіпті милиция бөлімшесімен абақты қызметін қатар атқарған ғимарат алдында шеру өтіп, құрмет көрсетіледі. Одан 1922 жылы бұларды Ташкенттегі Түркістан шекасына шақыртып, әр қайсына алтын сағат, жазуы бар наган табыс етеді. Қожамияровқа алтын сағатпен бірге маузер сыйланады. Махмұт Қожамияров 1894 жылы Жәркентте саудагердің отбасында дүниеге келген. Ұлты ұйғыр, 1914-1919 жылдары Қытайдың Қажғар қаласында тұрған. Ол батыл, тез шешім қабылдайтын суыққанда азамат болған. Темір Феликстің арманын жүзеге асырған Қасым хан Чанышевтің ерлігі 1924 жылы да бағаланып, Қызыл ту орденін алады. Қасым хан Чанышев 20-шы жылдардың соңында Шу станциясы маңындағы Новотроицк ауылында жұмыс істеген. 1930 жылы ол Қырғызстанның Ош қаласына шақырылып, Памир автокөлік басқармасының бастығы болады. Бірақ көп ұзамай 1932 жылдың 1990 айында халық жауы атанып, абақтыға қамалады. Ал 1933 жылдың 2 мамырында абақтыдан қашып шығуға талпынады. Осы кезде күзетші атып тастапты. Дутовтың кегін алмақ болған казактар әйелі мен 9 жасар қызын айуандықпен балталап өлтірген Махмұт Қожамияров болса, 1937 жылға дейін үлкен Ақсу ауылында МТС-ті басқарыпты. Сол жылдың 9 қарашасында халық жауы деген айыппен қамауға алынып, 1938 жылы 20 қазанда Англия тыңшысы деген жаламен атылады. Әзіз Үшірбакиев 1904 жылы Жәркентте дүниеге келген. Ол кеңестік және қытайлық билік арасындағы хаттасушы болған. 1921 жылдың 6 ақпанында операцияны бастай беріңдер деп Жәркенттен Сүйдінге хабар алып келген осы Әзіз Үшірбакиев екен. Алайда оның ғұмыры қысқа болған. 20 жылдардың ортасында үйленмеген күйі ауырып жүріп өмірден өткен екен. Әзіз Үшірбакиев те Алматы қаласында жоғарғы ауыл шаруашылық коммунистік мектебінде оқып жүрген жерінен 1938 жылы 21 қаңтарда қамалып, 19 қыркүйекте Жапон тыңшысы деген жаламен атылады. Заман диірмені өздерін булай түсіріп жатқанын сезген Мұқай Басмақов Қытай асып кеткен екен, бірақ ғұмыры ұзақ болмады.
1945 жылы совет тыңшысы деп ұсталып атылады. Мұқай Басмақов Қытай жерінде кеңес тыңшысы деген желеумен 1945 жылы атылады. Оның Қашқынбек Басмақов деген ұлы да қайтыс болған. Одан Мұқай Нұрәлі, Мұқай Тұрғанбек атты ұрпақтары Алмалы ауылында тұрып жатыр. Осылайша жетісу тарихының шерлі тұсын зерттеу жалғасып жатыр. Ресейді ұлы империя етемін, Бұратаның бәрін бүріп ұстаймын деген зор амбициядан айнымаған, басы қайда қалған белгісіз атаманның ажалы қазақ халқы үшін аса маңызды да емес. Тек оның осы өлкенің тарихында орны бар. Борис Анненков екеуі жетісуды атаманшинаға айналдырып, басқаның бәрінен бөліп елемек болғаны, сол мансап жолында бастары бірікпегені белгілі. Дутовтың жетісу облысының губернаторы деген өздерінен басқа ешкім мойындамаған атағы бар. Ол 1919 жылдың қазанынан 1920 жылдың сәуіріне дейін осы лауазымды иеленген. Одан кейінгі тарихы баяндалды. Совет тарихының бояуы тым қалың болғандықтан деректер төңірегінде тартыс көп. Әлі аршылып жатыр. Бір ғана нақты мәлімет бар. Атаман Дутов совет өкіметінің арнайы операция арқылы жойған алғашқы құрбандығы.